Ассаламу алейкум, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге осындай күннің ыстығында шөліңізді басатын өте дәмді әрі тойымды болып келетін осындай салқын көженің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Бізге ең алдымен тазаланып жуылған осындай перловкамыз қажет болады, немесе өз қалауларыңыз бойынша күрішпен араластырып дайындай берсеңіздер болады. Перловканы міндетті түрде суға толықтай жарылып піскенше, яғни пісіріп алатын боламыз. Келесі кезекте осындай шұңғыл ыдысымызға тәтті емес айранымызды қосып, және де суымызды қосып, барлығын яғни жақсылап араластыратын боламыз. Айранымыз бізде қоюлы болғандықтан міндетті түрде су құямыз. Суымыз және де қайнаған, яғни салқын болу қажет. Дәміне қарай тұзымызды қосып, осылай жақсылап тұзы ерігенше жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте дайын тұрған перловкамызды осылай біртіндеп қосып, жақсылап араластырып, татымына қарай тұзымызды қосамыз. Және де бұл жерде көжеміз бізде кішкене жылы болып тұрады, сондықтан тұзын көп қосудың қажеті жоқ. Кішкене татымына қарай қосып, бетін жауып, холодильникке 2-3 сағат көлемінде суығанша, яғни салқындағанша қоятын боламыз. Көжеміз дайын болғаннан кейін осылай бөлек ыдысымызға құйып, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Балаларыңызға да сөзсіз ұнайтынына сенімдімін. Шөліңізді басатын өте дәмді көже барлығыңызға ас болсын.